Сәлем, көңілсізләніп... Тугызышы ғасыр татар хатын-кызының заманша образы нешек сізге? Ұшы ма? Бұл коллекцияның қолған образларын һәм аны ойлап табышы дизайнер Нурия Умай білен таныштырасын келесізіне. Нурия, сәлем! Сәлем, Гүлнәс! Әйтәлі, дизайнер болып ләгі қойшын һәм нешек туды сенің? Ну, вообще, я с детства очень много рисовала, шила куклам одежду, то есть создавала именно полный образ, начиная с головного убора, заканчивая обувью. И меня это всегда вдохновляло. Но после школы я поступила на инженерный факультет, на специальность геология. Я по специальности по образованию геолог-нефтяник. Вот. Но после окончания... Какое-то было сомнение в том, что, возможно, это не мое. И у меня не проходила вот эта мысль навязчивая о том, что я должна создавать, хочу создавать. И у меня это как бы получалось. И тогда я решила все-таки рискнуть и принять свою, именно свой талант и начала создавать коллекции. Сенің коллекцияларың шул қадар нәзәкәтле, сен менә илһам чыганагын қайдан аласың? Основное, конечно, что меня вдохновляет при создании образов, это наша история, наша мифология и традиции девушки 19 века. То есть насколько татарки всегда были очень современными, очень утонченными. Они всегда очень красиво, ярко и богато одевались. Это
подтверждает нам исторические факты. И это все как раз является вдохновением для меня. Син өзіңнің образларыңны, коллекцияңны халыққа көрсетесіңме? Да, я участвую в различных конкурсах и показах, это меня стимулирует, мне хочется показывать нашу татарскую моду не только в рамках Татарстана, не только в рамках республиканского, на мероприятиях республиканского значения, но и, конечно же, хочется показать это и в Москве, и вообще по всей России, и вообще вывести как моду в татарском стиле, вывести на высокую... На подиум высокой моды, то есть на мировую арену. Болашак дизайнерларга нинди кеңешлер берер едим? Создавайте то, что требует ваша душа. В нынешнее время дизайнеры, они ограничены рамками, то есть рентабельно, нерентабельно, покупаемо, не покупаемо. Но есть такой формат, как масс-маркет, да, то есть для людей. А есть другой формат. Творческий формат. Вот лично свою деятельность я отношу именно к творчеству и даже своего рода к научной деятельности. Это не просто разместить тюльпан на футболке, это не просто там что-то, какую-то вышивку сделать. Да, конечно, это сейчас очень актуально и, наверное, востребовано и желаемо основной массой, да, татар. Но в то же время есть еще другое направление, как искусство. Сынга коллекция, шынан да зур умыш қозанды, сенен хатта Мәскеуде де көрсеттің, шушы коллекция турында толырақ сөйлеп кетелі. Да, свою коллекцию я презентовала в доме моды Вячеслава Зайцева. Эта коллекция называется «Хумай». Для аудитории это был какой-то новый вообще стиль, новое направление, потому что сейчас очень активно развивается русский стиль, да, очень активно развивают азиатские, то есть узбеки, казахи, вот. Но на данной площадке я единственный дизайнер, который представил именно татарскую моду, то есть современное такое... видение татарской высокой моды с таким глубоким историческим подходом. Вот. И коллекция сама называется «Хумай», на самом деле не просто так. Я связала образ Казани и образ птицы Хумай. Это женское начало, это птица, предвещающая счастье, возрождающаяся из пепла. И я связала именно образ Казани и птицы Хумай, потому что Казань, так же, как и птица Хумай, возрождалась из пепла. Ее жгли, она снова возрождалась, ее жгли, она снова возрождалась. И в моих образах присутствуют элементы, то есть узоров птиц, перья, легкость, полет, воздушность. Вот именно это и стало основной концепцией вот именно этой коллекции «Хумай». Яулық кию – сынға орада бек популяр тренд. Аны намазға басқан хатын-қызлар ғына түгіл, әр хатын-қыз киерге мүмкін. Чүнке хазір яулықның түрлі үйті бәйлеу ұсылларын ойлап тапқанлар. Қозанлылар яулық киюні монада деп саны мекен. Әйеме қалса, қазіргі вақытта яулық кию, түрлі түрбанар, шынды этнический стиль, ол бек актуал. Мен ол монада ғана түгіл, ол қазір қытота қатын-қызларына бек кеш әдір деп олем. Мен мұна өзімді кесім келе. Яулық үліктен кейгенлері әтітті. Электан бара ол яулық киюі. Мен мәселен мода деп айтмасыдым. Ол кішінің ішкі халатына бәлке тура келе тұрғандыр. Ең мұхимі яулық ябу ол Аллах қошқан іш. Шыңа көре ол келеше ме келешмей ме? Ол енді біздің сұңғы не боларға тиеш, намерене. Кім неше красылы енді мода деп енді. Ол бетті менім үшін яулығы. Әгер де мұсылманша ябылса, ол енді дине, кіші динде, намазда деп ойлаймын. Но түрлі яқылап қарарға бұлайынды бұй әйбірге. Түрбан шықылдерек ябып, әгер де мойынлар ашық болса, бұл теге өзіне қарата бір стил деп ойлыменді. Мен үшке яулық кейіп ермейм, мұна үйді ашарға пішіргенде яулық кейім ашқа шеш түшмәсіне үшін енді. Қам мен енді яулықсыз үзінді құз алдына кетірмейм. Яулықны өзіне өзі бейлерге өтілеушілер үшін жүрші ғүзәлімнен майстер-класс тағым едебіз. Яғын қазір мүсі өпшеттен ең бірінші ұсыл, оңды менің башымда болған ұсыл, бек жайлы бір минутта ұсала тұрған әйгір, бір минут әнәсіз, бір менде закол қысыз, бек жайлы аны мероприятияларды кей бұла, аны еді де кей бұл бұла, бүтін жүргені универсал вариант бәдей. Қам,
көрсетті башының, бұлай яулықына екеге бөледізді. Бір яғым нәшуай ішкі яғы қысқарып болайынды. Нәшуай ортта ұрынары біленгі алмаштырабыз. Қызаларына екі яғы шығарабыз, қанынашы шықары қошырабыз, нәшуай аккуратмен бір қоябыз. Екі жгутик дебетті мені нәшуай қолысықлар. Қысық қабайтын бейгесі ұл мотор тұрмай Анда полоскалар ішіғағаны, бұл шөйлі күшісті бұл құлақына ауырттырмай, ең мәкемі. Егі ауырттыр да, конечно, сайын бітіре керек, оның емшоқларын сайлар айтып, емшоқ қам шың етіңіз баштың. Қазір менде соқ күшетім, сіз қаралдырсыз. Біз аны үске көтердік тәк, қам құранлары білен алмаштырды. Бұл қолчысын нәшінде өзіл, құзо. Бірнеге закалты да керек мен, бірнеге нәрсі да керек мен. Бұл абылық үйірі ел құға сөді. Ортқа да бара, олға да бара, кімдәдір олғара құшы, кімдәдір ортқара құшы. Бұл полоскаларында өзі біз сөйлесіз, еш арам қойып та болуаны, олай құпарлар, құлап кеттіріп те қойып олап. Қысқы ма башлық? Ел құсы. Нәшілай күні бұл үйірігі мұшты, бұл бірінші күш мейді ол, тұз мейді ол, шүші резинка орғасында орында шөзі объем олай еді. Міне опаның юқа емеш әші мелекі көбір. Шоңа көрі мен сізге бұл резинканы бұл әкеттен қамқаларым сізді емін. Міне мұнда қазір қойамыз біз оны. Шыны сүйліп деген емін. Қысқа шеш мен емінде де қысқа шеш. Бұл сұры енді неше кастыға. Мен аңарда экспериментеріп деттім. Шүші резинканы қолдымдан, шылай макушкасына қойдым да, закупкалардан лектор қойдым шешілерді. Бұл тұра. Бұлда шылайын екеге бөлдік яулықына, шылайын қойдым, бір яғын қысқарап кесадым. Хам шыл қысқа яғын мада бейлемейміз, құрынларын бейінен алмаштырамыз да, хам қысқа яғын мада шығып қалды, қостиктіпі. Аны ұзынырақ та ясап болам, хам мұнадай бойынны да қапа болам, есіл што. Хам енді бұл яғына, екінші яғын, аны енді Мені біз бір нені ясадық, бір құрықта деген дегенде. Шулай оқында патроидтер қысырлар ясыйсыз. Шушық басында осынан кірпін деген ем, олай отыр бұл мекен. Үстінден бір әстер жүйесі, үстінден бәрі. Екінші құрықта енді үстінден бәрі қаласыз. Онда енді қинағында құшылады, бек мақыр болып, ондан енді давам ұлдады. Күзгідің қора, мұна шүші сырларын матур етіріп елса, бізді біздіңдей бұл ұзыр чықлары. Жәй шын мәғнәсіндә қызу уақыт. Бигрәк тә Қазан Кооперация институтын тәмімлаушылар үшін. Чынки 800-ге яқын яш білгіш үшін шығарылыш кешесі бұлды. Әлбәтті олар үшін бұл шатлықлы уақыға. Бұл мен алғанда 8 ел технолог әпшесінің питания факультетінде оқып шықтым. Қазір шол специалист бойынша ресторанда ішілім. Біздің оқу елары бейк көңілі өтті, біз бейк шот.
сәлем, егетләр һәм кызлар. Җәйләрегез ничек үтә сезнең? Күңеллеме? Җәйне сәләт белән үткәрүче яшьләр янына, сәләт саба алында ял итүче сәркешләр янына кунакка чакырам сезне. Әйдәгез, киттек. Мен сәләтте үшінші ел. Мен бұл сәләт сабада өзіне бірінші тапқар үшінші базыда тұям. Мен мұнда ерте білен тұрабыз. Анарысын зарядқа сіпіз. Бек әйбәт ашатылар, бек ұшырай. Зарядқалар ясағаш, біз тұрдан қаш елғаш дәрістәріне кетәбіз. Мастер-класслар бек қызықлы өтәр, мен бек ұшырай. Шынан соң біз білерге бардық. Төртінші елдің тұғызыншы елге қадар ата бек біз атмосферіні елтіп қойттық. Біз біздің сәләт саба оланын біз яқшы яқтанғына көрсеттік, біз білер жүйін қыздырдық. Біз мұнда спорт яғыннан өзі бізіні үздәштіре, біз ижат яғыннан, қап оқыл яғыннан. Мені ғымымен сәләтті бек үші, сәләт саба ерінтіп. Сәләтті ел үтіші бауаларының күнләрі ғадәті ел біләнгіне ұзмай. Жырлар, бейлер үйренінден тұш, олар қар күнді түрлі қызықлы ғам пайдалы дәрістер, мастер-классларға үйрелер. Нәрсе білін ғумен ойырлып тұра сәләт сау башқа сменлардан. Бірінші ратты бұл әлбетті соба білін, соба территориясында өтедірған лагер. Көпшілік балар соба районның өзінден. Хәм башқа семинарға қарағанда бұл саба балалары енді бірінші күннен бірінші тапқыр болуға қарамасты сәләтке бүтін дүниялары білән шумдылар. Бірінші күннен енді алар әйтерсің бұл балалар енді сәләтті енді 5 жыл ел етәлер. Сәләт сабаның үнәліші интеллектуал ижады маңа қадар сәләт сабайының спорт лагері болып келсе де біз бұл хәм ижад үнәлішін сайладық. Ләкин маңа да қарамастың сәләт саба спорт яғына бек қаты күшілі. Форумда енді көпләр көрділер сәләт сабаның спорт яғына енді күшілі екенін. Шыла ижатқан интеллект яғынан да сәләт саба форумда барсында шақ қаттырды. Әр мастер-класс қамдарыз білгілі бір юнәлішке қорай. Бұрәулер түрлішіленмәлер ясаса, екеншілер актерлог ұсталығы, география, хан химия сырларына түшіне. Бұш вақыт бүтінілі үйіқ, шынки біз хаман бейілер, үйренәбіз сүрәнімлеріні қабатылыйбыз, түрлі мастер-классларда түрлі әйбірлер ясыйбыз, дәрісілерді білім алабыз. Бұш вақыт бүтінілі үйіқ, ине сағынырға вақыт жетмей. Қызлар, сәлем! Сәлем! Әйтігізәлі, нендей мастер-классқа келдігі сіз бүгін? Біз қазіргі уақытта ванна үшін бомбочкалар ясау мастер-классына келдік. Бұл процесс неше керек бара? Біз башта бөтелінкеге салдық соды, анансын салдық крахмал, пищевой краситель, хам лимонная кислота. И бұларына бүтін үсіне бәтіліп бұлғатабыз, и шы формочкаларға салабыз. Әйдаман болып, мен енді мені екінші ел үшілейм. Бірінші аланым ұл сәләт болғар болса, екінші аланым ұл сәләт саба. Әйдаман болып үшіләу мені бік үші. Балалар білен үшіләу мені нешіктір тұрмыш елімда бік зұр тәжірібе. Бірді қамин өз тұрмыш елімда нықылы тәжірібе тұпладым деп әйтсем де елғыш болмас. Башқа елларда форумларға келгеш, бүтін аланлардағы бағаларға қорайдым. Сәләт саба аландағы бағалар нешіктір. Мина бик якын кебек тойылды, хәм шуның өчен мин сәләт саба аламын. Сәләт аланнары аралашу һәм җәйне күңелле уздыру дигән сүз генә түгел, ә сәләтне төрле яклап үстерүне үз эшенә алган искиткеч хаҗиев мохит. Син дә сәләткә кушылдыстым.
Шулай итеп, дуслар, тиз